Быйыл қала мен оған қарасты елді мекендерде 236 көшеге орташа жөндеу жұмыстары жүреді. Сондай-ақ Қызылжарма каналы арқылы Бәйтерек Шам ауданына өтетін көпір салынуда. Қаладағы бірқатар нысандарды аралаған аймақ басшысы құрылыс жұмыстарымен танысты. Алдымен аймақ басшысы Сұлтан Бейбарыс көшесін қайта жаңғырту жұмыстарымен танысты. Қала әкімі шаһар аумағында жөнделетін жолдардың жайын баяндады. Биыл Қызылорда қаласы мен оған қарасты елді мекендердегі 236 көшеге орташа жөндеу жүргізілмек. Оның 99 көшесіне асфальт төселсе, 137 көшеге тас жол салынады. Қазіргі таңның өзінде 50 миллиардтай қаражат қалаға бөлінді. 50 миллиард деген өте үлкен қаражат. Оның ішінде жолдарың бар, жаңа благоустройствалар салынып жатқан құрылыстары бар. 50 миллиард өте үлкен қаражат. Одан бөлек ертең республикалық бюджетті нақтылау болады. Тағы да қаражаттар келеді деп күтілуде. 10 миллиардтың шамасында. Енді сол жұмыстың барлығын біз өте сапалы уақытылы игеруіміз керек. Ол біздің өңірге, оның ішінде біздің қаламызға, аудандарға, ауылдық елді мекендерге мемлекет басшысының үлкен қамқорлығы. Назарбаев даңғылынан аспалы көпір аумағына дейін жалпы ұзындығы 4,2 шақырымды құрайтын жол енді 4 жолақты болады. Жолдың ені 14 метр болса, жол бойындағы жарық шамдары мен аялдамалар орнатылады. Жол құрылысын УАТ жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жүргізуде. Асфальт жабдыларын алу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Және айта кететін, бұл жолдың ені 14 метр, 4 жолақты болады. Және де жарықтандықтан барлығы жаңадан 132 аппарат жаңадан. Және де 10 аялдама қосымша, бұрынғы өзінің 8 аялдамасы орнын ауыстырып, барлығы 18 аялдама болады. Бұл жолда қазіргі таңда 15 техника жұмыс жасап жатыр, 30 адам. Жалпы сараптама қорытындысы негізінде 12 ай деп көрсетілген. Дегенмен де біз қазір август айына дейін толық жұмыстарды аяқтап, халық игілігіне берілетін болады. Яғни біз бұған дейін де бұл жолдар мәселесіне байланысты тарлық мәселесі халық көтеріп жүрген болатын. Биыл осы 2023 жылы жалпы осы қаражат республикаға жобасы мен құжаттар әзірленіп ұсынылған болатын. Бастапқы қаражаттардың бәрі қазіргі таңда бөлінді. Енді бұл жұмыстар жалпы УАТ мекемесі мердігер болып анықталды. Сапалы уақытында құрылыс аяқталып, халық игілігіне беріледі. Халықтың көкейінде көптен бері айтылып жүрген түйінді мәселенің бірі Бәйтерек ықшам ауданымен байланыстыратын көпір болатын. Бүгінде Бәйтеректе 10 мыңнан астам халық тұрады. Қалаға қатынау үшін жалғыз көпірмен өтуге мәжбүр. Жаңа көпір Кви аумағындағы Достық көшесі арқылы салынып жатыр. Қала тұрғындарымен жүздескен облыс әкімі жаңа қоныста биылда біршама жұмыстар атқарылатынын баяндады. Су жүргізіліп жатыр, қазір мектеп салынып жатыр. Құдай қаласа биыл біраз жолдарын жөндейін деп жатырмыз. Былтыр 500 миллионға жолдарын асфальттадық. Биыл да Байтерекке үлкен көңіл бөлеміз. Биыл да мына 9 көшені жөндейміз деп жатырмыз. Қаражаттар бәрі қаралды. Мына көпір біткеннен кейін бір арада тұратын біздің жерлестеріміз өте бір керемет болады, Құдай қаласа. Келісімшарт бойынша аяқталу уақыты осы ағымдағы жылдың тамыз айының аяғына шейін, алла бұйырса. Бұның негізінен конструктивіне қарай келетін болса, көпірдің өзінің таза конструктиві 47,17 метр, және екі жағында жалпы алғанда 105 метр жол көлік қозғалатын жол жерлері бар. Көпірдің екі пролеттен тұрады, әрқайсысы 21 метрден, яғни әр пролетте 10 балкіден 21 метрлік 20 балк қарастырылған. Қазіргі таңда бұнда көпірдің негізгі болып саналатын сыпайы қағылу жұмыстары жүргізіліп жатыр. 12 адам, 5 техника бірлігі жүр. Құны 384,3 миллион теңгені құрайтын көпір құрылысын Стандарт Ойл қызы жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жүзеге асыруда. Мұнда ұзындығы 156 метр екі жолақты жол салынбақ. Көпір үстінде жаяу жүргіншілер жолда қарастырылған. Құрылыс тамыз айында аяқталады деп күтілуде. Асқар Тәжиев, Рамазан Жүсіпбек, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.